buraya gel. Asla sola gel. Ben seni Көкжайлауға апарам. Ол жақта қойшылардың үлкен. Жоқ, бармайым. Өй, жаяу дейсіңдер. Менің су орған тұрғанда 5 минутта жетіп барамын. Кеттік қажеке. Бала кетсіңдер, ақшасын бермейсіңдер. Ой, кеттік. Жоқ, бала келсін. Қазақ тарихындағы ең қиын кезге 20 ғасырдың орта тұсына келсек, Бердібек Соқпақбаев ар жалын мінгенше репрессияны соғыста көрген адам. Кейін өзін қинай отырып деуге болған шығар. Ештеңені жасырмастан бәрін жазып шықты. Өз ортасының алып болған Соқпақбаев 1924 жылы Алматы облысы Нарынқол ауданы Қостөбе ауылында дүниеге келген. Көзіне түскен біреуді, бергел деп шақырып алады да Насыбай сұрайды. Насыбай сұрауы әрі өктем, әрі тұрпайы. Кітаптағы Абайдың сөйлеген мәнерлі оқып берші. Ақ киімді денелі ақсақалды соқыр. Ой, осы өлеңінде нені жазып отыр? Абай, бұл өлеңде қысты жазып отыр. Жоқ, дұрыс емес. Несі дұрыс емес, Абай? Аязды жазып отыр. Жоқ, сенікі де дұрыс емес. Қанеке, суықты жазып отыр. Жоқ, сен айта ғой. Қарды жазып отыр. Жоқ, сенікі де дұрыс емес. Сендер өлеңді құр өлең деп қарайсың. Ол дұрыс емес. Өлеңде мән болады. Идея деген болады. Идеяда өлеңнің жасырынып жатқан бөлігін айтады. Ақындар өлеңді құрдан құр жазбайды. Өлеңге қызығушылығым бұрынғыдай емес. Бәсең тартып барады. Өлең көрсем енді төніп түспейтін болдым. Тіпті өлең атаулыны әлгідей түсінуге қиын машақаты жалтақтың үшін жек көре бастадым. Дүмше молда дінбұзар деген мақал бар. Жұмабай әрине дүмше еді. Оның кесірінен өзім керемет қадірлейтін поэзиямен қалай уақытқа дейін осылайша араз болып жүрдім. Сүйіп бергенің қайда? Хей, сатып кеттің. Тұрсын, енді менің басқа ізімді де көрмейсің. Әй, Қожатай, үйдемісің? Мүмкін үйде шығармын, қарап көріңіз. Үйде болсаң ғана қызыл бұзауды айнап берші. Мына ыстықта не жайлар ғой дейсің? Үйде болмасам қайтеді. Үйде болмасаң да бар. Үйде болмасам қалай барып? Сіздің айтқаныңызды естігенде жоқпын ғой. Қылжақтамай бар деймін. Айталық, бармадым. Онда не болады? Онда тоқма ішесің. Бізге тоқмаш па, чикі тоқмаш па? Бар дегесің, бар. Жарайды, қаз. Қадырып қожаның жабық кеңесін ашық деп жариялаймын. Күн тәртібіндегі